Баршаларыңызға сәлем достар. Бүгін сіздермен Оразгүл. Осындай өте жеңіл әрі тез дайындалатын редиска салатты бірге дайындайтын боламыз. Ең алдымен бізге керегі огурцы. Осыны жақсылап жуып, оны екіге бөліп, ұзын жіңішке етіп турап аламыз. Өз қалауларыңыз бойынша қоссаңыздар болады. Тек қана айран және редисканы да араластырып жасасаңыздар болады. Осылай огурцыды барлығын майдалап турап аламыз. Келесі кезекте редисканың басты жақтарын алып, оны да осылай жіңішке етіп турап аламыз. Тамаққа қосып жегенге дәмі өте керемет болады. Тез дайындалатын оңай салаттардың бірі. Осылай редискамыздың барлығын турап болғаннан кейін біз үстіне кішкене укроп сеуіп жібереміз. Егер де ұнатпайтын болсаңыздар, бұны да сеппесеңіздер болады. Керек мөлшерде укробымызды сеуіп, оның үстіне айранымызды саламыз. Жақсылап араластырып аламыз. Және де дәміне қарай тұз қосамыз. Тұзымызды салып болған соң тағы да араластырамыз. Достар, менің каналыма тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп, лайк, комментарий қалдырып кетулеріңізді сұраймын. Менің каналымның дамуына өз үлестеріңізді қосып жіберсеңіздер. Біздің салатымыз осымен дайын. Тарелкамызге салып, ұсына беруге болады. Сіздер де жасап көрулеріңізге кеңес беремін. Өте тез жейіленетін, дәмі керемет болып шығатын салаттардың бірі. Осымен біздің салатымыз дайын. Тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп, лайк, комментарий қалдырып кетулеріңізді сұраймын.